Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, эфирде дін сақшы хабары. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының уағыз насихат бөлімінің маманы Думан Сайфолла. Қош келдіңіз, Думан мырза. Қалай жеттіңіз? Облыс ұнап жатыр ма? Қонаев қаласы қалай дамып жатыр екен? Шүкір, жақсы жеттік, рахмет, берекесін берсін. Бұл қалада бұрын болғанбыз, Қапшағай кезінде. Облыс болып, қаланың атауы өзгеріп жатыр, берекесін берсін. Жаңа басыманмен сұхбаттасып отырған кезде жаңа қала түсіп жатыр деген көптеген жақсы ойларды, осы жерде жоспарларды айтып жатыр. Бірнеше мекемеде болып қайттық, бағанадан бері жүздесіп, осы өңірдің, облыстың діни ахуалымен де танысып жатырмыз. Рухани ахуал өте жақсы. Жаңа жұма уағызында жамағатпен де кездесіп жолықтық. Уағыз айтылды, осы жерде жамағаттың дінге деген бетбұрысы, жалпы қызығушылығы да өте жақсы деп ойлаймын. Енді өздеріңізге сәттілік тілеймін. Алла береке берсін. Өзіміздің кезіндегі елімізді қанша жыл басқарған Қонаев атамыздың есімін берілуі де өте үлкен бір мәртебе деп ойлаймын. Алла осы халқымызға әрдайым жақсылық, берекесін, амандығын нәсіп етсін деген ниеттеміз. Думан мырза, осы енді тән тазалығына тоқталайықшы. Негізге жаны таза адамның тәні де таза. Ол кісінің бір жүзінен нұр шашып, айналасына шуақ шашып тұрады. Өзі де былай бір қарағанда көрініп тұрады ғой. Ал енді кейбірінің сырты бүтін, іші түтін. Қазіргі жастарымыз тән тазалығын сақтап жүр ме? Енді өзіңіз күнделікті көріп жүрген шығарсыз. Қазір жаңа айтып өткеніңіздей темекі шегу, сыра ішу, электронды темекі шық деген шықты. Қазір барлығы қолданады. Оның барлығы енді менің ойымша тән тазалығын сақтамаудың, сақталмағандықтың бір белгісі секілді. Қазіргі жастарымыздың осы өз-өзін күту барысында тән тазалығын сақтай алып жатыр ма? Енді барлығы деп бұлай көпке топырақ шашуға тағы да келмейтін шығар. Ол жерде жаңағыдай шынымен де сол тән тазалығына мән бермей, әртүрлі істермен кірлетіп, Алланың берген аманатына қиянат жасап жүргендер де жоқ емес. Олар бар, күнделікті көзбен көріп жүрміз, естіп жүрміз, біліп жүрміз деген сияқты. Бірақ шынымен де мынау тәнді Алланың аманаты деп, оған зиян келтіруден тыйылып жүрген жастарымыз да жоқ емес. Жаңағы мен жастарға сенемін деп кезіндегі мағжан аталарымыз айтқандай, енді олардың бар екендігіне, әлі де көп болатындығына сеніммен қараймыз. Бір жағынан енді мынау жан тазалығы, тән тазалығы екеуі бір-бірімен қатар жүру керек деп айтып жатырмыз. Жан тазалығы, жаңа өзіңіз жақсы айтып өттіңіз, жан таза адам шынымен де жүзінен нұр шашып, шуақ шашып көрініп тұрады ондай адам. Ондай адам еш уақытта мен жаным таза, жүрегім таза деп те айтпауы мүмкін. Абай атамыз енді керемет айтып кеткен ғой, жүрегіме үңілсем, инедейін таза емес, сыпырып алып тастауға апандағы саз емес, бәрі болды өзімнен, Тәңірім салған наз емес дейді. Негізінде шынайы жүрегі таза адам, жаны таза адам солай ойлайды екен. Ол еш уақыт мен тазамын деп ешкім айта алмайды, бірақ тазарту жолында адам баласы жаңағыдай шамасы келгенше амал етуі керек. Ал енді жаңағыдай өздеріне өздері қиянат жасап жүрген жастарға айтатынымыз, қазіргі кезде енді салауатты өмір салтын насихаттап, дұрыс тамақ жеуді насихаттап жатқандарды өте көп. Негізінде бұл дініміздің бұйрықтарында да сондай. Мысалы, пайғамбарымыз адамның асқазанын өзі, мысалы, тән мәселесіне келген кезде үшке бөлуді бұйырған. Оның бір бөлігі кесек тамақ болса, біреуі су, қалған үшінші бөлігі бос тұру қажеттігін айтқан. Бұл да қалайтын болсақ, тәннің дұрыс болуына, дамуына, сұлулығына, тазалығына әсер ететін дүниелерден. Немесе сол сияқты пайғамбарымыздың өзі спорт түрлерімен айналысуға кеңес беріп кеткен жерлері бар. Пайғамбарымыздың сол көзін көрген тәлімін алған сахабалардан, мысалы, Омардың балаларыңды суға жүзуді үйретіңдер, садақ атуды үйретіңдер, атқа мінуді үйретіңдер деген сияқты нәрселердің барлығы, өйткені адам баласына денсаулық деген үлкен нығмет. Пайғамбарымыз айтады ғой, екі нығмет бар, көп адам бағалай білмейді, соның бірі бос уақыт, екіншісі денсаулық деп айтады жаңағыдай. Сол үшін жастарымызға қазіргі кезде жас кезде ол білінбеуі мүмкін. Өзі қасиетті Құранда мына жастық шақты екі әлсіздік арасындағы күштілік уақыты деп сипаттайды. Неге? Өйткені адам баласы дүниеге келген кезде өте әлсіз болады, бірақ жастық шақта адам баласының денесіне күш бітеді.
бірақ ол да күште мәңгілік емес, белгілі бір уақыттан кейін, белгілі бір жасқа толғаннан кейін ол адам баласы қайтадан әлсірейді. Қолымды мезгілімнен кеш сермедім деп абай атамыз айтқандық сияқты, ол жас күнде қылған істер жас күнде білінбеуі мүмкін, бірақ қартайған кезде ол міндетті түрде шығады. Сол кезде жаңағыдай адам баласы өкініп қалмау үшін қазіргі жастық уақытында сондай жаман істерден алыстап, керісінше сол денеміздің одан бетер сұлулығын, сымбаттылығын, дұрыс жетілуіне үлкен бір мән беру, атсалысуды шамамыз келгенше уағыз насихатымызда қосып та айтып та жүрміз. Қазір де сол нәрсені сондай жастарымызға насихат етер едік. Керемет. Адамның екі күні бір-біріне ұқсаса, ол адам құрдымға кетеді деп жатырмыз ғой. Барлық жерде айтылады. Осы екі күнің бір күніңе ұқсамау үшін, өзіңді жалықтырып алмас үшін, жаныңды немен толықтырып отыру керек күнделікті? Негізінде бұл енді пайғамбарымыздың бір сипаты, аз нәрсе айтады, бірақ көп дүниені қамтиды. Бұл жерде негіз құрдымға кетеді дейді, хадистің екінші бір нұсқасында ол алданған адам деп келеді. Алданған адам деп келеді, өйткені мұсылман адам әрдайым ол даму үстінде болу керек. Даму үшін адамда белгілі бір мақсат болу керек. Өмірлік, дүниелік, ақыреттік мақсат болады. Пайғамбарымыздың өте керемет айтатын жері бар. Алла Тағаладан сұрасаңдар, онда Фирдаус жәннатын сұраңдар дейді екен. Фирдаус дегеніміз жәннаттың ең үлкен дәрежесі. Яғни бұл жерде адам баласының мақсаты өте үлкен болу керек екендігі айтылады. Енді мақсаты үлкен адам соған жетуге тырысады. Ал жету үшін не керек? Ол жоспар керек. Яғни оны қазіргі кезде де көп үйретіп жатыр мысалға. Бірақ дінде де ол нәрсе бар. Мысалға Жүсіп пайғамбардың патша түс көрген кезде, сол Жүсіп пайғамбардың патшаның түсін жоратындығы бар. Жорған кезде патша жеті семіз сиырды, жеті арық сиырды, жеті жасыл масақты, жеті қуарған масақты көретіндігі бар. Соны жорып бер деген кезде Жүсіп пайғамбар жорады, яғни 7 жыл тоқтық болады дейді. Бірақ 7 жылдан кейін аштық келеді дейді. Ол сол тоқтық кезінде еккен егіндеріңді масағымен бірге сақтаңдар деп айтады. Жақсылап сақталу үшін, кейін мынау ашаршылық келген кезде сол сақтағандарыңды жеп пайдаланып, жаңа ашаршылықтан шығатын боласыңдар дейді. Яғни мағынасы осындай. Осы жерде ғалымдарымыз айтады, Жүсіп пайғамбар жаңағыдай сондай бір қиыншылық уақытын сипаттауменен қатар дейді, содан құтылудың жоспарын құрып берді деп айтады. Яғни мұсылман адамда да белгілі бір қандай кезде ол жоспар болу керек. Сол жоспарына сай мақсатына жету жолында мұсылман адам ол не істейді? Әрекет етеді. Ол әрекеті бір күні, екі күннен не істемеу керек, ұқсамау керек былайша айтқан кезде. Ол мысалға күніне бір аяттан жаттап отырып қари болып кеткен адамдар бар екен, мысалға. Сол сияқты мысалы бір күнде бүкіл кітапты тауысып оқып тастау шарт емес, кез келген бір пайдалы әдеби кітап болуы мүмкін, ол бір даму жайында кітап болуы мүмкін. Күнделікті белгілі бір шамасы келетін беттен оқу арқылы бір жылдың ішінде адам баласы неше кітапты оқып тауысуына болады мысалға. Яғни қазіргі кезде әртүрлі мысалы кайдзен жүйесі деп те үйретіп жатыр ғой. Ол жерде негізгі мақсат мысалы өндірістің бір мекеменің аз қадамменен жаңағыдай алдыға үлкен қадамдар жасауына себепші болуын үйретеді былайша айтқан кезде. Соны пайғамбарымыз бәленбай ғасыр бұрын былайша айтқан кезде айтып кеткен ғой. Мұсылман адам күнделікті белгілі бір рухани тұрғыда ол өзінің білімін, ол өзінің денсаулығын, тәнін жетілдіріп отыру керек. Яғни үлкен мақсатқа осындай кішкентай әрекеттер арқылы жаңа мұсылман адам жетуі, талпыну қажет екендігін пайғамбарымыз осылайша хадисімен білдіріп кеткен. Аз-аздан үздіксіз дейсіз ғой. Иә, үздіксіз тоқтамау керек. Иә. Осы бір керемет сөзді өткенде мен естіп, не деген әдемі сөздер. Кейбір адамдар бір дәрежеге бірден жеткісі келеді. Сауапты да үздіксіз тоқтамай, бірақ үздіксіз беріліп отқан сауап, ол ең үлкен сауап. Пайғамбарымыз жалпы хадисі бар, Алла Тағалаға аз болса да үзілмейтін амал ол Алла Тағалаға сүйіктірек деп айтады жаңағыдай. Сол үшін аз болса да аз екен деп емес, үзбей жасап отыру ол дүние ақиретімізге әлде қайда пайдалырақ болып саналады. Рахмет Думан мырза. Мына сұхбатымыздың соңына да келіп қалдық. Сізге бір соңғы сұрақ болсын. Экран ар жағында көріп отқан жастарымызға өзіңізден бір кеңес болсын. Тән мен жанның тазалығын сақтау жолында қандай әрекеттерді тоқтатпау керек жастар? Қандай жұмыстарды үнемі жасап отыру керек? Осы жан мен тәнні азықтандыру жолында күнделік немен айналысу керек? Жалпы пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын әдемі хадисі бар. 4 нәрсе сұралмай адамның қияметте аяғы қозғалмайды дейтіндігі бар.
сол жерде ол өмірін қалай өткізгендігі жайлы және де жастық шағын қалай өткізгендігі жайлы де басында осы екеуін айтады. Сонда ғалымдарымыз айтады екен, негізі өмір де ол жастық шақтың ішіне кіреді. Жастық шақ та өмірдің ішіне кіреді. Бірақ өмірінің ішінен бөліп алып пайғамбарымыз жастық шақты ерекше түртіп кеткен екен. Сонда бұл жастық шақтың ерекше бір нығмет екендігін, ертең сол жастық шақты қалай өткізгендігіне байланысты қияметте ерекше бір сұрақ болатындығын пайғамбарымыз осы арқылы білдірген дейді. Сол үшін бұл жастық шақ деген үлкен бір нығмет. Ғалымдарда сөз бар, бұл жастық шақ деген ол бір жаңа не сияқты дейді, құнды тас сияқты дейді. Оны қолыма алып, қайтадан түсіріп алып, қайтадан алуға қолым жетпей қалған дейді, жаңа теңіздің түбінен. Сол үшін бұл уақытты ең біріншіден бос кетіріп алмау керек. Қандай да бір амал жасасақ та міндетті түрде ол тәнімізге, ең аяғында жанымызға пайдалы істер жасауға тырысуымыз керек. Мен әрдайым айтып жүремін, Шәкәрім бабамыздың жақсы өсиеті бар. Ол жерде Шәкәрім бабамыз тәнге де жанға да қатысты айтып кеткен. Сол жерде айтады, мақтанға салынба мансаптың тағы үшін, нәпсіңе билетпе басыңның бағы үшін. Өміріңді сарп қылып өлгеніңше жобатап жол көрсет келешек қамы үшін. Қайтадан қайырылып қауымға келмейсің, барыңды нәріңді тірлікте төккейсің. Ғибрат алар артыңа із қалдырсаң, шын бақыт осынық мәңгілік өлмейсің деп айтады. Мен де жастарға осындай бір өмірімізді шамамыз келгенше жаңағыдай сол жақсы істерге, ғибратты істерге сарп қылып өтетін болсақ, ол біздің жанымызға да, тәнімізге де жаңағыдай шынымен де әсері өте үлкен болады. Жас кезіңде қандай болып қалыптасасың, кейін үлкейген кезде соны қайталайсың ғой. Негізі айтып жатады, ой, жас кезінде алған білім тасқа жазылғанмен бірдей. Ол ешқашан кетпейді, жадымызда қалады. Думан мырза, сізге көп-көп рахмет. Бізді көріп отырған жастарымыз осы сөздеріңізден, бағанан бері сұхбат барысында айтылған әңгімелерден бір ой түйеді деген ойдамын. Құрметті көрермендер, тағы да қайталап өтейін, бізде бүгін студиямызда қонақта болған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің маманы Думан Сайфулла мырза. Рахмет сізге, Думан мырза, Алла разы болсын. Өстіп бүгін келіп, сұхбатқа келісіп, мардымды ой пікіріңізбен бөліскеніңізге сізге мыңда бір алғыс айтамыз. Келесі эфирлерде жолыққанша өзіңізбен басқа да тақырыптарды қозғаймыз. Енді бүгін сәл уақытымыз кішкене шектеулі болып тұр. Дегенмен көп нәрсені айттық деген ойдамын. Құрметті көрермен, осымен дін сақшы хабары тәмам. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.